Амансыздар ма? Тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдату. Құрмет қарауылы, балалар қорымен түкішақ бастаған кортеж. Қытай төрағасы Си Цзиньпинді Астана ерекше сый құрметпен қарсы алды. Мемлекеттік сапар аясында бірқатар келіссөз жүргізіліп, маңызды құжаттарға қол қойылмақ. Шанхай бестігі болып бастаған ұйым Шанхай ондығы болады. Қытайдың Синьхуа агенттігіне берген сұхбатында Қазақстан президенті осындай ой айтқан. Демек, Астанадағы саммиттің ауқымы қомақты болады. Әрі Қазақстан төраға қызметін Қытайға тапсырады. 100-ден аса шаралар атқарылды, түрлі салаларды. Ол тек қана саяси отырыстар емес, мысалы, сыртқы істер министрлігінде. Түркістаннан табылған құнды жәдігер, қыш күйдіретін көне пештер іргесі бұзылмай сақталған. Ғалымдар Яссауи кесенесінің кірпіштері осында құйылуы мүмкін екенін айтады. Ширек финалға аз қалды. Евро 2024-тің плей-офф кезеңі аяқталуға жақын. Маңызды матчтарды Қазспорт пен Қазақстан көрсетеді. Бүгін Қазақстанға мемлекеттік сапармен Қытай Халық Республикасының төрағасы келді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Си Цзиньпинді елорда әуежайында өзі қарсы алды. Мәртебелі мейманды құрмет қарауылы сап түзеп салтанатпен қарсы алды. Қазақстан мен Қытай халықтарының шынайы достығының белгісі ретінде балалар екелдің жалауын желбіретіп қошемет көрсетті. Сондай-ақ балалар төраға Си Цзиньпин бастаған Қытай делегациясы алдында Қытай тілінде ән шырқады. Сапар аясында жоғары деңгейде екіжақты келіссөздер жүргізіледі және бірқатар маңызды құжатқа қол қойылады деп жоспарланып отыр. Қытай төрағасының елімізге жасаған мемлекеттік сапары қос елдің қатынасын жаңа деңгейге көтереді дейді сарапшылар. Жалпы Си Цзиньпин қазақ жеріне соңғы 2 жылда 2-ші рет келіп отыр. Пандемиядан кейінде алғашқы халықаралық сапарын Қазақстаннан бастаған еді. Бұл жолы мемлекеттік сапармен 3 күнге аялдайды. Қос елдің дипломатиялық қарым-қатынасы қандай? Досжан Маратұлы толықтырады. Қазақстан мен Қытай арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына биыл 32 жыл. Содан бері байланыс іркілген емес, сан салада жанданып келеді. Тіпті қос ел бір-бірінің негізгі сауда-экономикалық серіктестеріне айналып, достық негіздегі әріптестік орнатқан. Бұған Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің коронавирус пандемиясынан кейін алғашқы халықаралық сапарын Қазақстаннан бастауы дәлел. 2 жыл бұрын елімізге мемлекеттік сапармен келген оны әуежайдан президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі құрметпен қарсы алған еді. Жалпы қос ел басшысы осы уақытқа дейін 5 рет кездесті. Тараптар әрдайым достық негіздегі байланыстарды арттыруға мүдделі екендерін айтып, Қазақ-Қытай қатынасына тың серпін беріп келеді. Екі ел басшысының жиі кездесуі Астана мен Бейжің қарым-қатынасының маңыздылығын көрсетеді. Әсіресе экономикалық ынтымақтастық жағынан бір-біріне басты серіктес. Осы тұста Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммиті алдында жеке келуі екі жақты қарым-қатынастың жоғары деңгейде екенін және жаңа экономикалық келісімдердің болуы мүмкін екенін аңғартады. Халықаралық Синьхуа агенттігіне берген сұхбатында да мемлекет басшысы былтыр Қытайға 2 рет Орталық Азия Қытай саммиті мен бір белдеу бір жол форумына қатысуға барғанын айтқан еді. Биыл да Хайнян провинциясында өткен БОА Азия форумына барды. Тіпті Қытай тарапымен өтетін саяси шараларда ара гідік Қытай тілінде де сөйлейді. Мұның себебі маңызды ойымды нақты жеткізу үшін деген еді президент. Қай кездесуде болмасын тараптар жылышырай танытып бір-біріне досым деп айтады. Қадірлі досым, сізді Қытай Халық Республикасының төрағасы лауазымына қайта сайлануыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан үшін Қытай Халық Республикасының орны ерекше. Халықаралық жағдай қалай өзгерсе де, Қытай мен Қазақстан өздерінің бастапқы ниеттерін берік ұстанып, өзара көмек көрсетіп, тату көршілік концепциясын жалғастырып, екі ел арасындағы жан-жақты стратегиялық әріптестіктің дамуына жағдай жасауы қажет. Соңғы бірнеше жылдың өзінде қос ел арасында жасалған маңызды келісімдер аз емес. Визасыз режимнің орнауы мен үшінші теміржол өткізу пунктін ашу солардың негізгісі. Әрі 2024 жыл Қазақстанның Қытайдағы туризм жылы деп жарияланғаны белгілі.
Қазақ-Қытай қатынастарының әлеуеті зор дей сарапшылар. Оны дамытуға шығыстағы көршімізде мүдделі. Сондықтан Қытай төрағасы саммит алдында елімізге мемлекеттік сапармен бір емес үш күнге келді. Син Цзиньпиннің шетелдерге ұзаққа жиі шыға бермейтінін ескерсек, бұл Қазақстанның және мемлекет басшысының халықаралық саяси аренадағы абыройын көрсетеді дейді сарапшылар. Досжа Маратұлы, Жанболат Қобдабай, ұлттық арна. Ал дәл бүгін дипломатиялық қызмет күні екенін естеріңізге сала кетейін. Жалғастырайық. Қытай Қазақстанның негізгі сауда серіктестерінің бірі. Екеуара тауар айналымы 40 миллиард доллардан асты. Бұл рекорд көрсеткіш. Ендігі меже оны 100 миллиард долларға жеткізу. Сонымен Қазақстанның инвестициялық әлеуеті қандай? Қытайлық инвесторлар қай салаға қаржы құюды көздейді? Айя Мүтәлі анықтап көрді. Қытай Қазақстанның ең ірі инвесторларының төрттігіне кіреді. Соңғы 19 жылда экономикаға 25 миллиард доллар құйды. Былтырдың өзінде 2 миллиард доллар тартылды. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 16,4%-ға көп. Қазір елімізде 4700-ге жуық Қазақ-Қытай бірлескен компания жұмыс істеп жатыр. Алдағы 3 жылда Қазақстанда тағы 44 жоба іске асады деген жоспар бар. Шамамен 8000 жаңа жұмыс орны ашылады. Инвесторлар әсіресе ауыл шаруашылығына басымдық бермек. Екіншілікте химия удобрение дейді, соны Қазақстан әлемде ең аз тыңайтқышты қолданады. Сондықтан да біздің өнім өте таза болып келеді. Екіншісі ол мұнай химия саласы. Өздеріңіз білетінде Қазақстан өте мұнай мен газға өте бай, алдыңғы орында келіп тұр. Қытайдағы автоөндірушілер қауымдастығының өкілі де Астанада жүр. Ол еліміздегі көлік нарығының әлеуетін көру үшін арнайы келіпті. Оның сөзінше қазір Қазақстандағы автомобильдердің 30%-ы Қытайдан жеткізілген. Алайда бұл көліктер бұзылса, оған қажетті жабдықты табу қиын. Сондықтан Қытай тарапы Қазақстанда темір тұлпар өндіретін кәсіпорын мен автобөлшек шығаратын зауыт салуды көздейді. Бұл менің Қазақстанға алғашқы сапарым. Бұған дейін Орталық Азиядағы бірнеше елде болдым. Меніңше, Қазақстан экономикасы және инвестициялық әлеуеті жағынан Орталық Азиядағы көшбасшы мемлекет. Біз мұнда ұсақ автокомпоненттер шығаратын зауыт ашуды жоспарлап отырмыз. Себебі Қазақстанның бұл саладағы болашағы зор. 30 жылдан бері байланысы берік қос елдің сауда айналымы бүгінде 100 есе өсіп, былтыр 41 миллиард долларға жетті. Ендігі меже 100 миллиард долларға дейін арттыру. Ол үшін ең алдымен көлік логистикалық бағытты дамыту маңызды. Сондықтан жүк көліктерінің шекарадан емін еркін өтіп, кәсіпкерлерге кез келген қала арқылы сауда жасауына мүмкіндік берілмек. Осылайша биыл Қытайға 200 мың қазақстандық көлік кірмек. Бір қызығы, көрші ел бұған дейін бірде-бір мемлекетпен мұндай келісімге қол қоймаған. Қазақстан көлік логистикалық хабқа айналу керек, транзиттік хабқа айналу керек, ал Қытай осы тұрғыдан мысалы Қазақстанның негізгі әлеуетін өз тауарларын Еуропаға шығаратын ең басты дәліз ретінде қарастырып отырғандықтан Транскаспий халықаралық маршруты Қытай үшін де өте маңызды. Екі ел арасындағы 30 күнге дейінгі визасыз режим енгізілгелі өзара алыс-беріс көбейіп, сауда жанданды. Қазір тәулік сайын мыңдаған адам Қазақ-Қытай шекарасынан өтеді. Бұдан бөлек жуырда екі ел арасында жолаушы рейсінің саны да артпақ. Бұрынғыдай апта сайын 43 емес 124 әуе рейсі қатынайтын болады. Бұл туризмді дамыту үшін де тиімді. Айя Мүтәлі, Бақтияр Омар, Айдана Қуантқан, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Қытай төрағасының Қазақстанға сапары әлем ақпарат құралдарының назарына ілігіп отыр. Си Цзиньпиннің Астанаға, одан кейін Тәжікстанға баратыны жөнінде Жапонияның NHK телекомпаниясы хабар таратты. Оның дерегінше, Қытай лидерінің Орталық Азияға сапары сейсенбіден сенбіге дейін жалғасады. Бұл тақырып түріктің Ені Шафах газетінің назарынан да тыс қалған жоқ. Оның материалы Қытай жетекшісі Си саммитке қатысу үшін Қазақстанға ұшты деген тақырыппен жарияланды. Си Цзиньпиннің Астанаға келгенін Үндістанның хинди басылымы да хабарлады. Оның мәліметінше, Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінде Ауғанстандағы жағдай, Украинадағы әскери қақтығыстар және қауіпсіздікті нығайту мәселелері талқыланады. Қытайдың халық газеті болса, бұл сапар жайлы мақаласын Қытай мен Қазақстан арасындағы 1000 жылдық достық жалғассын деген атпен жариялаған. Онда екі елді 1700 шақырымдық ортақ шекара, 2000 жылдық алыс-беріс және ежелгі жібек жолы байланыстыратыны айтылған. Ал Ресейдің Интерфакс агенттігі президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Астана әуежайында Қытай басшысын өзі қарсы алғанына және сол кездесуде балалардың ән шырқағанына мән берген. Қытаймен достық пен тату көршілікті одан әрі нығайту басымдыққа ие.
Қазақпарат агенттігінің хабарлауынша, Қытай Халық Республикасы төрағасының мемлекеттік сапары қарсаңында Жэньминь Жибао тілшісіне сұхбат берген президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Бұл ұстаным екел халқының түпкі мүддесіне толық жауап береді және өңірдегі бейбітшілік пен тұрақтылыққа ықпал етеді, деді мемлекет басшысы. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин пандемиядан кейінгі алғашқы шетелдік сапарын 2022 жылы Қазақстанға жасады. Мен былтырдан бері Қытайға 3 рет сапармен бардым. Біздің тұрақты достық байланысымыз мемлекет аралық қарым-қатынастардың үдемелі дамуының берік негізі саналады. Бұл тұрғыда өзара байланысымыз жаңа алтын 30 жылдық аясында дами түседі. Менің досым, құрметті төраға, Си Цзиньпинмен кездесулерімізді ерекше жылылықпен еске аламын. Біз үнемі өзара ашық әрі сенім жағдайында өзекті мәселелерді талқылап, халықаралық күн тәртібі бойынша пікір алмасамыз. Мұндай тұрақты өзара байланыс форматы бір-бірімізді жақсы түсінуге мүмкіндік береді. Яғни бұл жағдай халықтар арасындағы достықты нығайту үшін өте маңызды деп айталамыз. Бейжің Транскаспий халықаралық темір жол дәлізін дамытуға мүдделі. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин өзінің авторлық мақаласында жазды. Осы және өзге де тақырыптар көтерілген көлемді мақала Қазақпарат халықаралық ақпарат агенттігіне жарияланды. Толығырақ тілшіміз Жандос Темірғали тарқатып айтады. Қытай Қазақстанның сенімді серіктесі, көрші елмен экономикалық байланыста берік. Соңғы бір жылдың өзінде темір жол арқылы 28 миллион тонна жүк тасымалданған. 12 миллион 600 мың тоннасы Қазақстанның үлесінде. Мұндай көрсеткіш бұрын соңды тіркелмеген. Осы ретте Си Цзиньпин Транскаспий халықаралық темір жол дәлізін одан әрі дамытуға мүдделі екенін айтты. Қытай Еуропа жүк пойыздарына қызмет көрсетуді дамыту және көлік қатынасының кең әрі жоғары тиімді желісін жақсарту үшін Транскаспий халықаралық темір жолының құрылысын дамыту қажет. Бұл бастама сауда, өнеркәсіп, инвестиция, экономика, энергетика, тау-кен өнеркәсібі және ауыл шаруашылығы сияқты дәстүрлі салалардағы ынтымақты одан әрі арттыруға мүмкіндік береді. Темір жолды жандандыру шекаралық өткелдердің өткізу қабілетін арттырады. Өзара визасыз режим енгізілгелі екі елдің байланысы бұрынғыдан да бекей түсті. Сапарлаушылардың саны былтыр 600 мыңнан, ал биылғы 3 айдың өзінде 200 мыңнан асты. Қытай басшысы өңірлер арасындағы әріптестік қарым-қатынастың қарқын алып келе жатқанын баса айтқан, тіпті қытайлықтардың дастарханында қазақстандық өнім көбейіп келеді екен. Визасыз режим енгізілгелі туыстар бір-біріне жиі қатынауға мүмкіндік алды. 26 бауырлас қаланың байланысы да нығая түсті. Қытайлық науқастардың арасында зор құрметпен беделге ие офтальмолог дәрігер Сәулебек Қабылбеков, сирек кездесетін панда қаны тобының доноры Руслан Төленов, Қытайда аса танымал әнші Димаш жаңа дәуірдегі Қытай-Қазақстан достығының елшілеріне айналды. Си Цзиньпин мақаласында Қытай Қазақстанның ішкісіне сыртқы күштердің араласуына қарсы екенін атап өтті. Көрші ел басшысы Бейжің мен Астана арасындағы саяси өзара сенім деңгейіне тоқталып, екі жақты байланыстың қарқынды дамып келе жатқанын жазды. Оның пікірінше, екі ел де жан-жақты бірлескен және тұрақты қауіпсіздік тұжырымдамасын жүзеге асыруды қолдайды. Жандос Темірғали, ұлттық арна. Ертең Астанада 16 елдің мемлекет басшылары мен үкімет мүшелері бас қосады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы және көптеген ірі халықаралық ұйым жетекшілері келеді. Осыған орай бас қалада қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Астанаға кіретін жолдарға блок-бекеттер орнатылып, полиция күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Дегенмен қалаға кіріп шығуға ешқандай кедергі жоқ. Бірақ елорданың бірқатар көшесінде көлік қозғалысына уақытша шектеу қойылады. 15 маршруттың бағыт өзгерді. Қоғамдық көліктер әдеттегідей таңғы 6:00-ден 23:30-ға дейін жүреді, ал электр самокаттармен 5 шілдеге дейін жүруге рұқсат жоқ. Астана әуежайы тәулік бойы күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Тұрақты рейстердің ұшуына кедергі жоқ, ал 3-4 шілдеде Астанадағы балабақшалар жұмыс істемейді. Бүгінен бастап 4 шілдеге дейін мемлекеттік және квазимемлекеттік секторлардағы қызметкерлердің 70% қашықтан жұмыс істеуге көшті. Бұдан бөлек еліміздің 4 қаласында террористік қауіптің сары деңгейі енгізілді. Стратегиялық нысандар мен қоғамдық орындарда күзет күшейді. Негізі мұндай ауқымды жиын кезінде қауіпсіздік шараларын күшейту тек Қазақстанда ғана емес, әлемде де бар тәжірибе.
Шанхай ынтымақтастық ұйымына 9 ел мүше. Олар Қазақстан, Қытай, Үндістан, Иран, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Ресей, Пәкістан. Осы ұйымға мүше 9 елдің халық саны 3 миллиардтан асады. Бұл дегеніміз әлемде өмір сүріп жатқан халықтың 45%, яғни ұйымға мүшелдерде жер шары халқының жартысына жуығы тұрады. Сондай-ақ, әлемдік жалпы ішкі өнімнің 1/4 және жаһандық сауда-саттықтың 15% осы мемлекеттерге тиесілі. Шанхай ынтымақтастық ұйымының даму тарихы тереңде жатыр. Бес елдің бірлесуімен басталған ұйым бүгінде жер жиһан халқының жартысына жуығын қамтыған үлкен құрылымға айналды. Бастапқыдағы басты ұстанымдары қауіпсіздікті қору болса, қазір әлемді алаңдатқан әр түрлі тақырыпты күн тәртібіне шығарады. 1996 жылы Қазақстан, Қытай, Қырғызстан және Ресей мен Тәжікстан бас қосып бірлестік құрады. Ол Шанхай бестігі деп аталды. Мақсаты шекара аумағында қарулы күштерді азайтып, әскери салада сенім мен келісімді нығайту. Бірақ араға 5 жыл салып ұйым қатарына Өзбекстан қосылды. Сол кезден бастап бестік Шанхай ынтымақтастық ұйымы деп аталып, тұрақты үкіметаралық қызметі қыза түсті. Бірте-бірте шекарасы кеңіді. Бүгінде құрамында 9 мүше, 3 бақылаушы және 14 диалог жөніндегі серіктес ел бар үлкен ұйым. Әлем халқының 45% қамтиды. Жалпы ішкі өнімнің 25% мен сауда-саттықтың 15% да осы саяси бірлестікке тиесілі. Осыдана халықаралық саяси аренадағы орнын бағамдауға болады. Мемлекеттердің мүдделерін бір-біріне жақындастыру, түсіністік қалыптастыру деген сияқты мәселелер үшін бұл таптырмасы ұйымның бірі. Сондықтан енді менің ойымша біздің Қазақстанның төрағалығында өзіміздің Қазақстанның есебін, мүддесін қорғауға тағы да бір мүмкіндік ашатын, оны басқа да аймақтық немесе жаһандық күштердің ықпалын теңестіру мақсатында да біз үшін маңызды ұйым. Ұйымның негізгі мақсаты саяси, сауда, экономикалық, ғылыми, мәдени салалардағы ынтымақты арттыру, аймақтағы бейбітшілікті, қауіпсіздік пен тұрақтылықты бірлесіп қамтамасыз ету. Сондықтан сарапшылар алдағы саммитте әлемдік геосаяси жағдайдан ұтымды шешім шығаруға, әсіресе тұрақты инвестициялық байланысты сақтап қалуға ерекше ден қойылады дейді. Әрі ұйымға төрағалық еткен Қазақстан тарапының жұмысы қорытындыланбақ. 100-ден аса шаралар атқарылды. Түрлі салаларды. Ол тек қана саяси отырыстар емес, мысалы, сыртқы істер министрлігінің, сонымен қатар транспорт министрлері кеше ғана үлкен отырысты өткізді. Ауыл шаруашылық саласында, медицина саласында, енді былай алғанда бүкіл бізге қатысы бар, әлеуметтік өмірге қатысы бар салаларда үлкен-үлкен күрделі жұмыстар өткізіп отыр. Бұдан бөлек экология, энергетикалық қауіпсіздік мәселелерде назардан тыс қалмайды дейді сарапшылар. Әрі саммитте Беларусьті ұйымға қабылдау жоспарланып отыр. 2022 жылы Самарқанд саммитінде бұл мемлекеттің ұйымға мүше болу рәсімін бастау туралы шешімге қол қойылған еді. Ғабит Дұзақбай, Марат Досжанұлы, Қазақстан ұлттық арнасы. Премьер-министр Олжас Бектенов, Ситик Гроуп директорлар кеңесінің төрағасы Си Гохуамен кездесіп, Қазақ-Қытай бірлескен жобаларын іске асыру жайын талқылады. Тараптар энергетика мен өнеркәсіп саласында ынтымақты одан әрі нығайтуға мүдделі. Қазірдің өзінде қытайлық компания еліміздегі маңызды автожолдарды күрделі жөндеу бойынша ірі жобаларды іске асыруда. Соның бірі Каспи битум зауытының қуатын жылына 750 мың тоннаға дейін ұлғайту. Бұл жоба битумға деген қажеттілікті толық өтеуі тиіс. Бұдан басқа ауыл шаруашылығы энергетика, қоршаған ортаны қорғау және цифрлық технологиялар саласында ынтымақты дамытуға дайын. Алқалы жиын қарсаңында Қазақстан мен Қытайдың туризм саласындағы екі жақты ынтымақтастығы талқыланды. Туризм және спорт министрі Ермек Маржықпаев, Қытайдың мәдениет және туризм министрі Сунь Елімен кездесті. Тараптар кездесу барысында қос ел арасындағы туристер санын арттыру мақсатындағы жұмыстардың нәтижесін атап өтті. Қытайдың мәдениет және туризм министрінің айтуынша, Қытайдағы Қазақстан туризмі жылы аясындағы шаралар жоғары деңгейде ұйымдастырылып жатыр. Туризммен сабақтаса дамып жатқан экономикалық, сауда және гуманитарлық байланыстарды одан әрі нығайтуға дайын екенін жеткізді. Қазақстан мен Қытай қатынасы жаңа деңгейге шығып жатыр. Ал Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитін өз астанасында өткізу арқылы Еуразия кеңістігінде энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге сеп болмақ. Бүгінгі күні Қазақ-Қытай қатынасының әлеуеті үлкен. Ал ұйым тату қарым-қатынасты тұрақты даму және қауіпсіздікті негізге ала отырып дамиды дейді қытайтанушы.
в своей программной статье. Саммит алдында Қазақстан мен Қытай президенттері өздерінің бағдарламалық мақалаларын жариялады. Бұл мақалалардан біз екі тараптың тек сауда экономикалық байланысы ғана емес, барлық салада ынтымақтастық тереңдегенін көріп отырмыз. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан үлкен Еуразияда энергетика, азық-түлік және басқа да дәстүрлі емес қауіпсіздік түрлерімен қамтамасыз етуде белсенді рөл атқаруға дайын екенін жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаев Шанхай ынтымақтастық ұйымының қалыптасуына куә болған. Ал қазір Қазақстан президенті бірнеше тілде еркін сөйлейтін тәжірибелі дипломат ретінде осы ұйымның өрлеуіне, қауіпсіздікті қамтамасыз етуге үлкен көңіл бөлуде. Шынын айту керек, Қазақстан Еуразиядағы барлық оң процестердің локомотивіне айналды. Соңғы 20 жылда Шанхай ынтымақтастық ұйымы ауқымды халықаралық алаңға айналды. Ұйымның беделі күн санап артып келеді және оған қосылғысы келетін елдер қатары да өсуде. Болашақта бұдан да артуы мүмкін. Жуырда Ташкентте өткен Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүшелердің форумына жиналған сарапшылар осылай деп пікір білдірді. Шанхай ынтымақтастық ұйымын бүгінде континенталдық еуразиялық салмақты ұйым ретінде әлем таниды. Жаһандағы геосаяси жағдайға қатысты іс-әрекет қандай болмақ деген мәселе төңірегінде ой қосып, пікір алмасып, түрлі бастамалар мен ұсыныстарды біріктіріп келеді. Әсіресе экономикалық интеграциялар, жасанды интеллект, киберқауіпсіздік, дүниежүзіндегі түрлі соғыс пен қауіп-қатерлерге қарсы тұру бағытындағы үндеулер де осы ұйым тарапынан жасалуда. Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдер арасындағы қауіпсіздік пен экономикалық өркендеуді қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Саяси ғылымдар докторы Жомарт Сымтықовтың пікірінше, маңызды жиындағы ортақ шешімдер сауда-экономикалық серіктестік арттыруға сеп болмақ. Екі көршілес мемлекеттің тең аралық дипломатиялық қарым-қатынастан бірте-бірте үлкен бір экономикалық жағынан да, әлеуметтік жағынан да бүгінгі таңдағы саяси модернизация процесімен қоса электронды үкімет құру проблемасы жөніндегі түрлі мәселелердің өзекті мәселелерді қарастырды. Шанхай ынтымақтастық ұйымының әлемдік аренадағы перспективасы өте жоғары. Мәжіліс пен Сенат депутаттарының өңірлерге сапары басталды. Халық қалаулылары президент тапсырмалары мен сайлауалды бағдарламасының орындалуын қадағалап қана қоймай, тұрғындарды толғандырған мәселелерге мән беру тиіс. Әрі жергілікті биліктің оларды шешуіне ықпал етпек. Маңғыстауға келген парламент сенатының депутаттары аймақта ауызсу тапшылығын болдырмауға ықпал ететін бір қатар жобалардың құрылыс жұмыстарымен танысты. Солардың бірі Каспи су тұшыту зауыты. Тәулігіне 23 мың текше метр ауызсу өндіретін зауыт жұмысы аяқталуға жақын. Маңғыстаудағы ең күрделі мәселенің бірі бұл су мәселесі. Қазір енді соны шешуге президент тапсырма берген. Бұл зауыттың қазір мүмкіндігін біз 40 мыңға жеткізуіміз керек. Қостанайда жүргізушілер іс жүзінде тәжірибеден өтетін полигондар көбейіп, оларға қойылар талап күшейеді. Бұл туралы өңірге барған парламент мәжілісінің депутаты Екатерина Сымышлиева айтты. Мамандандырылған орталықта бұрынғыдай ұзын сонар кезек жоқ, өйткені жүргізуші куәлігін алғысы келетіндер әуелі онлайн режимде кезекке жазылып, кейін емтихан тапсырады. Сегодня автошкола не лицензируется. Бүгінде автомектептер лицензия алмайды. Рұқсат құжаттар керек емес. Олар құр хабарландыру тәртібімен жұмыс істейді. Техникалық бақылау станцияларда оңып тұрған жоқ. Кейбіреуі құрал жабдығы болмағандықтан тексермей қағаз толтырып өткізе береді. Біз заң жобасын сенатқа жібердік. Батыс Қазақстан облысында тасқыннан зардап шеккен отбасыларға 800-ге жуық тұрғын үй салынып жатыр. Соның ішінде Подстепное ауылында 106 жаңа баспананың құрылысы қарқын алған. Өңірге келген мәжіліс депутаты Нартай Аралбайұлы құрылыс барысын бағамдап тұрғындармен тілдесті. Құлаған үйлерді қалыпқа келтіру жұмыс жүріп жатыр. Барлығын енді білесіз, республикалық типтік жобаға сәйкес 80 шаршы метр линолеум болады, жаңағы сантехникалық дүниелер болады, сосын мына ас пісіру пеші болады. Сонымен ғана шектеліп сол қалпында беріледі. Алматыда мәжіліс депутаттары қалалық кардиология орталығы мен Ақсай балалар орталығы ұжымдарымен кездесті. Мұнда жыл сайын республика бойынша 7000-нан астам бала медициналық көмек алады. Алайда орталықтың ғимараты әбден ескірген. Депутаттар жөндеуге қаржы бөлу мәселесін көтеретіндерін айтты. Тараз қаласына келген парламент сенатының депутаты Бекболат Орынбеков көп қабатты тұрғын үйлердің жөндеу жұмыстарымен танысты. Шаһарда 11 үйдің шатыры мен қасбеті тегін жөнделіп жатыр. Қаланың жылу құбыры да жөнделуде. Оған республикалық бюджеттен 7,1 миллиард теңге бөлінген. Депутат жобаны құрылысын соңына дейін бақылауда ұстайтынын жеткізді. Айгөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, өңірдегі тілшілердің көмегімен.
Түркістан облысының Қазығұрт ауданында табиғат жанашырлары республикалық маңызы бар Алматы-Термез автожолы бойын күлі оқыстан тазартты. Бұдан бөлек аудан орталығы 21 секторға бөлініп, 223 ішкі көше тазаланды. Балалардың ойын алаңдары ретке келтіріліп, 93 аялдама сырланды. Экологиялық акцияға мемлекеттік қызметшілер, қоғамдық ұйым өкілдері, кәсіпкерлер, еріктілер мен ауыл тұрғындары қатысты. Республикалық және облыстық маңызы бар көше бойларында тазалық жұмыстары, елді мекендерде көпшілік орындарда тұрғындардың жеке жайларын ағаш, гүл көшеттерін отырғызу, қоқыстар тазарту, актив сұрлау сынды жүйелі жұмыстар жүргізілді. Мұның баршасы отан сүйгіштікке, табиғатты қорғауға, қоғамда эколог мәнді қалыптастыру мақсатына атқарылып жатқан шаралар. Таза Қазақстан экологиялық акциясы Ақмола облысында да жалғасты. Еріктілер, жастар мен өңір тұрғындары Есіл өзенінің жағалауын қоқыстан тазартты. Көпшілік суға шомылатын жағажай аумағы да ретке келтірілді. Алдағы күндері тарихи мәдени ескерткіштердің айналасы абаттандырылады. Қостанай облысында тасқын кезінде өлген 3,5 мыңнан аса малға өтемақы төленді. Оның басым бөлігі оңтүстік аудандарда. Мұның бәрі есепте тұрған өліксесі табылған түліктер. Тіркеуге алынбаған өліксесі табылмағандарына байланысты өтінімдер әлі қаралып жатыр. Қашып үлгіре алмай қалды, айтып үлгіре алмай қалды бір-бірімізге. Алты адам менде суда қалды, оларды вертолетпен, тікұшақпен құтқарып алды. Бүтінбай Смайылов көрсеткен бұл бейне жазбалар тасқын кезінде түсірілген Жангелдин ауданы Көгілат ауылының аумағындағы оның қыстауына ағын су төтеннен лап қойғанда мал түгілі адамдар шығып үлгермепті. Өзінің айтуынша биылғы төлмен қосқанда мыңға тарта ұсақ малы түгел қырылған, ірі қарадан да шығын бар. Соның есепте тұрғанына түгел өтемақы алыпты. Қойға 19 миллион үстінде ақша берді, сиырға бір 7 миллиондай ақша берді. Дәрі қараны бака өзі соқ алтында ұстайды шығармын, өйткені қорқып қалдық қой. Енді ұсақ малды күзге қарай көремін, енді ақшасына алам ба деп отырмын, ойласып. Мал керек, енді онсыз болмайды. Шаруаның әлі 20 шақты сиыры табылмапты. Қазір соған анықтама жинап жүр. Су басып құлаған қыстаудағы үй мен қора қопсыға да өтемақы берілуі тиіс. Тек шаруа қожалықтарының ғана емес, жеке адамдардың да азын-аулақ малы шығын болған. Олардың да дені өтемақы алған, енді соны керек жарағымызға жаратамыз деп отыр. Ептеп малдан шығын болды, оны үкімет өзі есін төледі. Рахмат, оны далада қалдырған жоқ. Тиісті қаражатты алдық. Енді сол отын суға енді сол қаражат жұмсаймыз енді. Аудан бойынша барлығы 69 өтініш қаралып, мыңнан аса түлікке 205 миллион теңге өтемақы берілген. Ал есепте жоқ, өліксесі табылмаған түлікке қатысты шешім жан-жақта тексеруден соң шығады. Мал бас табылмаған бойынша өткенде отырыстар жүргізілген, жеке адамдар куәгерлерімен келіп, жаңағы ветврачтар, әкімдерінің справкасымен. Ол бойынша әлі комиссия қарап, бағалап, нақты несін шығарып жатыр, ол әлі мал бас табылмаған бойынша не шыққан жоқ. Бірақ ол да шешімін табады жақын арада. Осы уақытқа дейін жалпы облыс бойынша 3520 түлікке 3 миллиард 341 миллион теңге төленген. Әлі де шығын болған мал санын анықтау, өтемақы беру бойынша жергілікті комиссиялар жұмысы жалғасып жатыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай облысы. Түркістан облысындағы Қарашық өзені маңынан қыш күйдірген көне пештердің орны табылды. Құнды жәдігерді қазба жұмыстары кезінде жергілікті археологтар тауып алған. Ежелгі пештердің іргесі бұзылмай сақталған. Ғалымдар енді Қожа Ахмет Ясауи кесенесінің кірпіші осы пеште құйылған болуы мүмкін деген болжам айтып отыр. Ал табылған жәдігерлер зертханаға жіберілді. Археологтардың айтуынша, бұл жерде өз заманында қыш құятын күйдіретін орын болған. Міне дәл осындай пеш Қазақстанда бірінші рет ашылып отыр. Бұндай пеш жоқ. Сондықтан мүмкіндік болса осы пешті егер сақтап, неғысақ бұл Түркістанға ең жақын тұрған объект. Бұл туристер келетін жері, жолдың үстінде тұр. Футболдан Еуропа чемпионатының плей-офф кезеңі аяқталуға жақын. Бүгін ширек финалға жолдамалатын тағы екі команда анықталады. Біздің уақытпен 20:50-де Арена Мюнхен алаңында Румыния мен Нидерланд құрамалары кездеседі. Бұл ойынды Қазспорт телеарнасынан көре аласыз. Ал 23:50-ге Аустрия-Түркия матчы белгіленген. Кездесуді ұлттық арна да Қазспортта тікелей эфирде көрсетеді.
Бүгінге осы. Аман сау болайық ағайын.